Өткен жылғы қызметінің нәтижелерін талдағаннан кейін біздің кәсіпорынның басшылығы жарнамалық науқан өткізуді шешті. Маркетингтік стратегия аясында біз танымал өнімді жеке полиэтилен пакетке орауды бастауды жоспарладық. Мөлдір полиэтилен пакетке мөлшерлеу арқылы суық түюді емдеу үшін ынтақты орау жоспарланған болатын. Буып, түгі бұл сусымалы препараттарды әртүрлі пластик және шыны дыстарға бөліп мөлшерлеу процесі. Біз 25 жыл бойы фармацевтикалық препараттарды дайындаумен айналысып келеміз. Барлық уақытта жаңа өнімдерді меңгеріп келеміз. Біздің кәсіпорын Воронеждегі ірі өндірістік бірлестіктің құрамына кіреді. Біз ең қысқа мерзімде жарнамалық науқан жүргізу үшін 5-6 келін препараты пакеттерге салуды жоспарладық. Өндірісті дайындаудың жетекші технологы ретінде маған машинаның өнімділігін арттыру мүмкіндігі бар сөмкеде ұнтақты орауды қамтамасыз ететін жабдықты табу тапсырылды. Іздеудің негізгі критерийлері: біріншіден, жабдық толығымен автоматтандырылған болуы керек, сөмкені беру, дәнекерлеу, кесу. Екіншіден, машинаны басқару қарапағым және қарапағым болуы керек. Машинаны құрастыру және орау цехына орналастыру жоспарланған болатын. Кәсіпорынның бір ауысымдық жұмысы кезінде тәулігіне кемінде 3000 пакеттің өнімділігін және оны кейіннен арттыру мүмкіндігін қамтамасыз ету маңызды шарт болды. Препаратты шығару үшін ақ пластикалық пакеттерді қолдану жоспарланған. Технолог ретінде мен өндірістің барлық кезеңдерінде фармацевтикалық препараттарға қойылатын талаптарды сақтау маңызды екенін түсінемін. Ылғалдылық деңгейі, бөлмедегі температура, фармацевтикалық өндірісте шикізаттың, дабын өнімнің сапасына талдамалық бақылау жүргізу қажет. Біз гигиеналық қызмет талаптарын қамтамасыз ету үшін сапалы жабдықты пайдалануымыз керек. Сондықтан, мен препараты пластикалық пакеттерге салуға арналған автоматты жабдықты таңдау мәселесіне өте мұқият қарадым. Мен қиын мәселені шешуді ең танымал әдіспен бастадым. Интернеттен іздеу. Әріптестерімнің ұсынысы бойынша мен бірінші кезекте еуропалық өндірушілерге жүгіндім. Мен өзім екі компанияны таңдадым, біреуі Италияда, екіншісі Нидерландыда. Оларға электронды пошта арқылы өтініш беріп, 3 күннен кейін мен итальяндық компаниядан жауап алдым. Ол өндірісті тоқтата тұруға байланысты жабдықты жеткізе алмадығын айтты. Нидерландыдан келген компания да электронды хатта ТМД елдермен жұмыс істемейтінін жазды. Бірінші қадам мен үшін сәтті болмады. Білдім, деп жауап безінхатлық положение және жалғастырды іздеу шешімдер міндеттері. Мен үш қытай өндірушісінен ұқсас ынтақты пакеттерге арналған жабдықты таптым. Олар мен телефон арқылы балансқа шықты. Мен таңдаған компанияның менеджерлері маған жауап бермеді. Олардың машинасы тігістерді дәнекерлей ала ма? Сөмкелерді автоматты түрде кесіп тастай ала ма? Дағын машинаны алуға болатын кезде сағатына 300 пакеттің жұмысын қамтамасыз ете ала ма? Осы сұрақтардың барлығында мен біз бәрін жасамыз деген сөзді естідім. Бір компания менімен қытай тілінде сөйлесе бастады. Мен әңгімені ақтадым. Нәтижесінде мен пакеттерге орау үшін жабдықты өз бетімше таңдау мүмкін емес деген қорытындыға келдім және маманға хабарласуды шештім. Маған машина, оның мүмкіндіктері туралы толық ақпарат беретін, біздің материалмен жабдықты сынатын, жеткізу шарттары туралы ататын кәсіпқой керек болды. Бастапқыда қытайлық делдалдарды қарастырмау туралы шешім қабылданды, себебі көбінесе Қытайдан өндірушілердің тікелей делдалдары болады. Мен бұл кезеңді қайтадан өткізгім келмеді, және ресейлік делдалдардың көмегіне жүгінуді шештім. Мен келесі критерийлерге сүйене отырып, маман таңдадым. Фармацевтикалық жабдықтарды сату нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеу, клиенттердің оң пікірлері, компания сайтында ақпараттың қолжетімділігі, машинаны жеткізудің ыңғайлы шарттары. Осы параметрлер бойынша мен 4 компанияны таңдадым. Барлығына электронды пошта арқылы сұрау жіберіп, мен екі компаниядан жауап алмадым. Бір компания олардың жөндеу бойынша маманы жоқ екенін ескертті, және жабдықты орнатудың барлық процедурасын өз бетінше орындау қажет болады. Бұл опция маған ұнамады. Мәскеуден келген компанияның бір менеджері маған сұрақтарыма сауатты және сындарлы жауап бере алды. Маған бұл маманың іскерлік көзқарасы ұнады. Осы компанияның менеджері сыпалы түрде жүгінді, жабдықтың қажетті қуаты туралы көптеген сұрақтар қойды. Орау үшін қандай материалды қолданамыз? Жүктеу көлемі?
Телефон арқылы алдын ала кеңес алғаннан кейін маман препараты пакеттерге бөлуге арналған жабдықты ұсынды. Мен бұл нұсқаны біздің компания басшылығымен келісіп, біз таңдалған машинаны жеткізуге келісім жасастық. Дайындаудың барлық кезеңінде мен электрондық поштаға тапсырыстың дайындығы туралы есеп алдым. Көлік шарт бойынша көрсетілген мерзімде жеткізілді. ПВХ пленкасы бар ораушыдан біздің ұнтақ кіретін жеке қапшық панда болды. Жабдықты от баспалтын болаттан жасалған, басқару қарапағым және қарапағым. Барлық процестер автоматтандырылған, дәнекерлеу, басқару тақтасында көрсеткіштерді көрсетте отырып кесу. Препарат жабдықтың үстіне орналастырылған шұңқырға салынады. Біз машинаны алғаннан кейін екі апта ішінде оны орнатып, іске қосып, қызметкерді оқыта алдық. Нәтижесінде, біз 4 ай ішінде жаңа қаптамада суық түйуді емдеуге арналған препаратты өндіріске енгіздік. Егер мен машинаны өз бетімен таңдасам, мұнда қысқа мерзімде мұнда керемет нәтижеге қол жеткізе алмас едім. Тәжірибе көрсеткенде, дәрі-дәрмекті пакеттерге бөлуге арналған жабдықты таңдауда кәсіби маманның көмегіне жүгіну дұрыс болды. Нағыз кәсіпқоймен сөйлескеннен кейін, мен өзім аздап ақылды болдым, көп нәрсені үйрендім және жақсы мұғалімнің сөздері сімен келіспейтініне сенімдімін. Мен мұны өз тәжірибемнен тексердім.